бүгін конституциялық кеңес нұрсұлтан назарбаевтың қазақстан конституциясының 42-ші бабының үшінші тармағына ресми түсіндірме беру туралы өтінішін қабылдады аталған өтінішті конституциялық кеңестің отырысында қарау үшін қажетті материалдар дайындалып жатыр ал 42-ші баптың үшінші тармағында республика президентінің өкілеттігі жаңадан сайланған республика президенті қызметіне кірскен кезден бастап сондай ақ президент қызметінен мерзімінен бұрын босатылған немесе кетірілген не ол қайтыс болған жағдайда тоқтатылады республиканың бұрынғы президенттерінің бәрінің қызметінен кетірілгендерден басқасының қазақстан республикасының экс президенті деген атағы болады деп жазылған